Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар! Бүгін сендердің тарих ағайларың 1960 жылы болған Қазақстанның солтүстігін бөлшектеуден сақтап қалған батыр Жұмабек Тәшеновтың ерлік жайында баяндап беремін. Осы ерлік туралы жас тарихшылардан сұрап көрейік. Сталин қайтыс болғаннан соң кеңестік республикада Никита Хрущев билікке келеді. Ол кезде Қазақстан территориясын Жұмабек Тәшенов басқарып тұрған кез еді. Жұмабек Тәшенов өзінің саяси қадамдарымен, шешімдерімен солтүстіктегі мынау облыстарды, атап айтқанда Қостанай облысын, Ақмола, солтүстік Қазақстан және де Павлодар облыстарының территориясын қазақ жерінде қалдырады. Жұмабек Тәшенов ата-бабадан қалған жерді бізге, болашақ ұрпаққа өзінің ерлігімен жеткізді. Тәшенов Жұмабек Ахметұлы, мемлекет және қоғам қайраткері, экономика ғылымының кандидаты. 1960 және 61 жылдар аралығындағы Қазақ КСР министрлер кеңесінің төрағасы. Хрущев 1961 жылы Қазақстанның 5 өлкесін Ресей Федерациясына қоспақшы болып, Целиноградқа ұшып келеді. Мәжіліске Қазақстан коммунистік партиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы Дінмұхамед Қонаев пен басқа да аймақ басшылары қатысады. Сол жиында Хрущев мынандай сөздер айтады. Республикада жер учаскесі туралы бір шұғыл мәселе бар. Қонаев жолдаспен және өңірлер басшыларымен біз бұл мәселе бойынша пікір алмастық. Олар біздің ұсынысымызды қолдайды әрине. Енді Жұмабек Ахметұлы, осы мәселе бойынша сіздің пікіріңізді естігім келіп тұр. Жолдас Хрущев мырза, мен осы Ақмола өңірінің тумасымын. Солтүстік Қазақстанда 12 жыл бойы жұмыс атқарып келе жатырмын. Менің ата-анам, олардың ата-аналары, біздің бабаларымыз осы жерде жерленген. Осыдан кейін осы жерлерді қалай Ресей орамына қоспақшысыз? Бұны мен бір отырған қазақтың қайсысы келсет деп ойлайсыз? Ойланыңыздар жолдастар. Мен бұл мәселені қоспақ түгілі бүгінгі күн тәртібіне қарастыруға да қарсымын. Тыңдаңыз жолдас Тәшенов. Саяси бюроның қаулысына қарсы тұратын сіз кімсіз? Совет одағы бір тұтас мемлекет. Сондықтан СРО жоғары кеңесі ғана барлығын шешеді. Осыған байланысты сіздің келісіміңіз-ақ шешім қабылдауға болады. Хрущев мырза, егер де жоғары кеңес әрбір республиканың өзінің ішкі мәселесіне араласа бастаса, онда СРО конституциясының әрекет тоқтатылуы тиіс емес пе? Әрбір республиканың өзінің тарихи аумақтық аумағына иелік ету құқығы бар. Және бірде бір одақ оған бұл әрекетті бұза алмайды деп ойлаймын. Егер де бұзылып жатқан болса, біз халықаралық ұйымдарға шағымдануымызға толықтай құқығымыз бар. Тәшеновтың осындай батыл жауабынан кейін Хрущев үн-түнсіз қалды. Жиналыс аяқталған соң Дінмұхамед Қонаев Тәшеновке келіп тұрып, «Әй Жұмеке, нағыз батырсың ғой, арыстандай жүрегің бар екен» дейді. Сонда Жұмабек Тәшенов Дінмұхамед Қонаевқа қарап тұрып, «Мен өзім жерім және халқым үшін тозаққа да дайынмын» деп жауап қайтарады. Достар, сол кезде Жұмабек Тәшенов ерлік танытып, Хрущевке қарсы сөйлемегенде қазіргі солтүстік аймаққа не болар еді? Жас тарихшылардан сұрап көрейік. Жұмабек Тәшеновтің тағы да бір ерлігі, бұл қазіргі Түркістан облысының Бостандық ауданының жарты бөлігін қазақтың аумағында қалдыруы. Хрущевтің Қазақстанның оңтүстік аймағын Өзбекстанға, ал Маңғыстау өңірін Түркменстанға беру туралы сұрқия саясаты батыл батыр Тәшеновтің арқасында іске аспай қалды. Сіздердің де ойларыңыз болса, астына жаза отырыңыздар. Сонымен достар, қазақтың жерін сақтап қалған, қорғап қалған батыр аталарымыздың ерлігін ешқашан ұмытпауымыз керек. Ал достар, енді Жұмабек Тәшенов аталарын туралы толығырақ мәлімет оқыларыңыз келсе, әдеттегіндей e-history.nuk сайтына кіріп оқи отырыңыздар. Сау болыңыздар, батыр болыңыздар. Тарих ағай.